Биылдан бастап халықаралық болашақ стипендиясын тағайындау талаптары жеңілдетіледі. Тұңғыш рет құжаттар қабылдау Қазақстанның барлық өңірлерінде жүргізілетін болады. Бұл үшін жақын күндері бағдарлама қызметкерлері аудан балаларына түсіндіру жұмыстарын жүргізуді жоспарлап отыр. Мұндай іс-шара Қазақстанның 27 моноқалаларында да жүзеге аспақ. Жастармен кездесу ұлттық және аймақтық оқу орындары әкімдік ғимараттарында базасында ұйымдастырылады. Бүгін халықаралық бағдарламалар орталығының президенті Саясат Нұрбек стипендияның жаңа ережелерін жария етті. Тағы да үлкен бір ерекшелік, мінекейіміз мына қазіргі қоғамда көтеріліп жатқан мына кепілдік мәселесі. Өзіңізге мәлім, болашақ бағдарламасының мысалы стипендия иелеріне қойып жатқан қатаң бір кепілдік, жылжымайтын мүлікті кепілдікке қоюға сондай талап қойылған. Ең басында былтыр 2011 жылы республикалық комиссияның арнайы отырысымен, арнайы шешімімен бұл қатаң сондай ереже өзгерді. Ең біріншіден енді біз кепілдікке сол азаматтың стипендия иелерінің қолында болған кез келген жылжымайтын мүліктің қана қабылдаймыз. Белгілі болғандай, биыл 1186 үміткерге стипендия тағайындалмақшы. Биыл индустриалды инновациялық бағдарламасының жүзеге асуына байланысты инженерлік, техникалық және медициналық, сондай-ақ сыртқы істер, дипломатия, мемлекеттік саясат, мұнай мен газ, қаржы және экономика саласына қатысты мамандықтарға басымдық беріліп отыр.